Қазақ Арланы промоушыны ұйымдастырып отқан гранд турнирдің жартылай финалына қош келіпсіздер. Ендеше бүгінгі кешімізді бастамас бұрын ортаға шаршыланған құрметті достар, бүгінгі кештің бас ұйымдастырушысы Қазақ Арланы промоушының президенті Мерболат Тойтовты шақырайық. Ассаламағалейкум, қадірменді қонақтар, спортшылар, төрешілер. Ал енді бір қадам қалды, финалда жекпе-жекте күтіп отқан спортшыларға да сәттілік. Сіздерге өте мың алғысымыз шексіз. Рахмет сіздерге. Сіздерге де сәттілік тілейміз. Рахмет. Ендеше, құрметті достар, бүгінгі кештің бас төрешілерімен таныстыруға рұқсат етіңіздер. Ашимов Ерболат, судья международной категории IBA. Айнабеков Темиргали, судья высшей национальной категории. Ягубаев Аслан, судья международной категории IBA. Кадиров Аскар, судья высшей национальной категории. Құрметті достар, өздеріңіз көріп отқандай, ортада шаршалаңда бүгінгі кештің бас төрешілері. Ендеше сәттілік тілейміз, әділдік тілейміз. Рахмет, қошеметтеріңіз болсын. Под ваши аплодисменты выходят наши бойцы. Боец под номером 1 Мукашев Кайырхан Касымович. Ваши аплодисменты. Интерес к боксу начал проявлять в 5 лет, смотря бой брата и как он получал медали. Тогда он поставил себе цель стать боксером. 8 лет пошел в секцию бокса, чемпион города Атрау, финалист чемпионата Казахстана среди юношей, кандидат в мастера спорта Республики Казахстан, боец синего угла Сандибеков Адильжан Абдос. Весовая категория до 80 килограмм. Город Костанай. Год рождения 2000 год. Мастер спорта по ММА. Кандидат в мастера спорта по боксу Республики Казахстан. Сандибаев Адильжан, прозвище Адос. Адильжану 22 года. Рост 185 сантиметров. Вес 180 килограмм. Боец кулачной лиги Топ-Дог. Мастер спорта по жик-пижек. Пинчак Силат. Единоборством занимается с 14 лет. Тренером является Акмолдинов Мирамгали. Сандибеков Адос Адильжан. Міне Адос қарсыласына қарағанда бір бас жоғары екенін де көріп отырсыздар. Енді оған қазір оңайлау болатын шығар. Қарсыласын дистанцияда ұстап отырса, қатты бір қиындық туғызбайды. Осы 80 келі салмақта білесіздер, финалға шыққан боксшы. Өткенде айтқанда болатынбыз, Мұхаммед Алидің немересі Нико Али Олшқа ұқсайтын боксшы, Шымкент қаласының намысын қорғайтын. Сол финалға жолдама алып қойды. Енді келесі, яғни екінші финалист анықтаймыз қазір. Ну что, друзья, 1/4 финала. Казах Арлан Промоушен. Это первый раунд. Кайырхан против Адильжана. Поехали, все внимание на ринг. 3 минуттан 5 раундтық жекпе-жек. Әдегеннен ақ Адильжан Сандибеков шаршалардың ортасын өзіне алып алды. Сондықтан да Кайырхан Мұқашевқа дистанцияны қысқартып, жақын қашықтықтан жұдырықтасуға мәжбүр болады. Қазір құлаштай ұрып жатқан соққыларын көріп отырсыздар. Ішке басқа, бірақ Адильжан Сандибеков әзірше қорғанысы мұғын. Жалаң жұдырықпен жекпе-жек өткізуде Топ-Дог лигасының өкілі, яғни талай сындарды бұған дейін басынан өткізген деп айта аламыз. Вы знаете, Олехан, я весь прошлый бокс очень часто говорил «Вау! Вау!». В этот раз я буду более спокойным, да? Я вижу, что Адос, да, как будто более опытный, сейчас дает работать Кайырхану. Чувствует его мощь, а вот сейчас уже сам начинает Адос сериями работать. Әл-ауқатын тексерді де, қазір Адостың өзі шабуыл жақсы апперкот бүйірден ұрған. Алғашқы нокдаун. Я же обещал, что не буду так делать, но я все равно это сделал. 4-ге дейін жетті. Спокойно, очень қазір спокойно. 7-8-ге дейін демалып алуға болады. Кайырхан, let's go, надо собраться, брат, давай еще. Ready дейді, дайынсың ба? Все, стоп, вот так вот.
Я напомню, у нас всего 2 боя сегодня. И вот так в первом раунде. Это нокаут? Это нокдаун? Техникалық нокдаун болды. Технический нокаут. Вау, друзья. И такое тоже бывает. Я ожидал, если честно, все 5 раундов, но вот так в первом раунде. Бүгінгі кешіміздің бірінші кездесуі өтті. Және де бірінші кездесуде айқын жеңіске жеткен Сәндібеков Адос Аділжан! Ассалаумағалейкум, құрметті халайық! Астана! Көп-көп рахмет. Біріншіден осындай келіп, осындай бізге спортшыларға үлкен қолдау білдіріп, қошемет білдіріп келіп атқандарыңызға көп-көп рахмет. Алла разы болсын сіздерге. Және де бірінші мезеттен осындай керемет турнирді өткізіп атқан осы жерде организаторларға, Мейірбек ағамызға және де оның қол астындағы көмектесіп атқан барлық жандарға өзімнің алғысын білдіремін. Осындай простой болмасын деп шығып жатқан жайымыз бар. Қарсыласыма тек қана денсаулық тілеймін. Адос, біздің көрермендердің қатарында негізінде сенің ең басты қарсыласың десек болады. Мұхаммад отыр. Мұхаммад, қошеметтеріңіз болсын. Өткенде осы жерде кездесіп, осы жерде face to face өткізіп жіберек. Меруат мырза. Жігіттер енді өздерінің сырттай бір-бірлеріне қарап, сырттай келіп көріп атсыздар. Бір-бірлеріңізге қандай бір сұрақтар бар ма, или бір стратегия дейді ғой, бір алда қойған бір стратегиялар бар ма, егерде кішігірім бөлісе кетсеңдер. Ассалаумағалейкум барлықтарыңызға. Что бы не было, в финале будет очень жарко. Ждите нас. Ал, Аділжан, енді давай, саған сөз. Финалистім айтпақшы, чем круче соперник, тем интереснее бокс дейді орысша айтқан. Сондықтан да өте қызықты және өте тартысты бокс күтіңіздер. Және де финалға барлықтарыңыз келуге тырысыңыздар. Ал жігіттер, финальный кездесу бұл 8 раундтан тұрады, білесіңдер ғой да? Все, сәттілік сендерге жігіттер. Мықты жеңіске жетін. Финал қызық болатын сияқты. Сәттілік спортшыларға. Қошеметтеріңіз болсын, достар. Если бы не бокс, чем бы вы занимались? Где вы так же хороши? Спасибо большое за поздравление. Очень хороший турнир проходит. И бой, конечно, я хотел бы, чтобы он продлился чуть больше, прочувствовать ринг, прочувствовать соперника. Но так сложилось, конечно, очень рад, что именно такой результат был. Но будем работать. В финале, думаю, в полной мере покажу свою форму, свои навыки. Если бы не спорт, конечно бы, я даже не знаю, чем занимался. Я поступил сам на спортивный факультет, на учителя физкультуры, и, скорее всего, я был бы учителем физкультуры. Хорошо, а в школе вообще как учились? Хорошо? Да, можно сказать, почти отлично учился. Почти отлично. Давайте проверим тогда такое немного блиц легких вопросов, я бы сказала, школьных, да? 5-я буква в алфавите. А, Б, В, Г, Д, Е. Д. Д дальше. А, Б, Б, Г, Д. Ну, если казахский, там идет. Так что тут не... Хорошо, ладно, подловили. Теперь такой вопрос. Как вы оцениваете своего оппонента в финале? Вот, да, от 1 до 10. Все 10, наверное. Все 10? Да. Супер, тогда ждем горячий бой. Все. Рада вас снова видеть. Для начала, да. Как идет подготовка к финальному бою? Все отлично. Как и все ребята, мы каждый день тренируемся. Мы готовы показать шоу, сделать зрелищный бой. Я думаю, Адос тоже настроен, я настроен. Будет очень интересно. Как оцениваете своего соперника Адоса по 10-бальной шкале от 1 до 10? Я, честно говоря, не особо следил за его выступлениями, но судя
так скажем, сейчас же все решают подписчики, у него довольно-таки много. Я думаю, он очень хороший боец, и будет очень интересно. Ну, где-то давайте на 9. На 9? Хорошо. Я по секрету вам скажу, что я буду болеть за вас. Спасибо, очень приятно. Он вас, кстати, оценил на 10. Ему будет хорошим опытом, и для меня будет это хорошим опытом. Будет интересно. Хорошо, я обязательно поприсутствую. И такой вот вопрос. Какая прическа у вас будет в финале? Хвостики или косички? Косички. Косички? Все, да, я тоже подготовлюсь, буду с косичками. Все, увидимся. Ханымдар мен мырзалар, бүгінгі кешіміздің екінші кездесуін бастауға рұқсат етіңіздер. Ортаға екінші жұп келесі спортшыларымызды шақырамыз. Друзья, на ринг приглашается наш следующий спортсмен. Орысбек Жасқанат! Весовая категория до 67 килограмм. Жасқанат представляет город Хромтау, Актюбинская область. Кандидат в мастера спорту по боксу в Республике Казахстан. Жасқанату 23 года, занимается боксом с 2007 года. Жасқанат решил участвовать в гранд-турнире КАП, чтобы провести в профессиональном боксе. Орысбек Жасқанат! 67 келі Жасқанат Орысбек барлығын ең анонсыр таныстырып қойды ғой. Ханымдар мен мырзалар, біз алаңға келесі спортшымызды шақырамыз. Жолдасбек Темеш Тимур Төлеутайұлы! Весовая категория до 67 килограмм. 2000 года рождения. Представляет город Астана. Мастер спорта Республики Казахстан. Решил участвовать в гранд-турнире КАП, чтобы испытать себя. Встречайте, Жолдасбеков Тимур Темеш Төлеутайыч! Ешкімге оңай болмайды, бұл никому не будет легко. Конечно, конечно. Тем более это четвертьфинал. Да. О какой легкости По можно таким говорить. темпам я скоро буду на русском комментировать. Да, а я на казахском. Все. Так, ну что, все внимание на ринг. Смотрим. Ну, у парней немножечко похожего цвета шорты, но чтобы вы их различали, в красных перчатках Орысбек Жасқанат, а в синих Жолдасбеков Тимур. Тимур солақай екенінде көріп отырсыздар. Левша Тимур. Правосторонний стойки. Хорошо, хорошо, Тимур, хорошо. Сывалды, яғни артқа қарай кетіп қалды. Темеш тәжірибелі екені көрініп тұр, я бәрі-бәрі. Емін-еркін қиналмай, қазір хук соққыларында Хороший апперкот был от Тимура. А, нет, от Жасқаната. Кстати, на шортах у Жасқаната написано «Джекс». Это тот самый знаменитый персонаж Mortal Kombat, у которого были железные руки. Сейчас проверим, железные ли руки у Жасқаната. Хорошо, Тимур работает спокойно. Ой, жақсы не, бүйірден әдемі боксшылардың тілімен айтқан кезде тығып алды. Тимур Жолдасбеков. Және бір орында тұрып жатқан жоқ. Ұрады, қашып кетеді. Өзінің уақытын, яғни таймингін күтіп жүр. Тағы да жақсы клуб. Бапкердің айтқан Тимур Жолдасбеков жақсы орындап жатыр. Жасқанат Орысбек керісінше қарсыластың осы тұзақтарына түсіп қалып жатыр. Кстати, Жасқанат у нас из города Хромтау. Я слышал, что в этом городе очень плохой воздух. Сейчас посмотрим, как Жасқанат будет дышать в поздних раундах. Воздух загрязнен в Хромтау, это всем известно. Бірақ Қарағандыда енді бәрібір бокс мектебі өте жақсы дамыған ғой. Конечно. Аблайхан Жүсіпов, Серік Сапиев, оның алдында Геннадий Головкиннің өзі сол Қарағандыдан шыққан. Сондықтан да бұл дүние, бұл фактор әсер етеді дегенге сенгім келмейді. Да, у карагандинского бокса, конечно, хорошая история. Ну, а Тимур представляет город Астану. Тоже финалист международных турниров. Финалист турнира памяти Короткова, город Москва. Ешқандай нокдаун емес бұл жерде, аяқ тайып кетті. Жасқанат, ой-ой-ой, хорошо заходит в туловище.
Ұзақ күтіп жатыр Жасқанат Орысбек. Сайысты жақсы. Одан кейін құлақ шекеден де тағы бір дәл соққысын бағыттады. Бірінші раундтың соңғы секундтары. 10 секунд. Ой, жақсы. Басымдықты кімге бересің? Бірінші раундтың соңы. Правда было. Хочется сказать, что Тимур, но Жасқанат тоже хорошо работал. Знаете, что хотел сказать? Как будто мне показалось, что в первом турнире боксеры сильнее не жалели себя. Сейчас как будто все немножко степенно, так спокойно. Может быть, я просто второй раз, и мне уже не кажется все слишком. Бірінші турдағы ақтөбелік жігіт гематомасы болған. Да. Ол сол гематомасына байланысты жекпе-жек өткізе алмай қалды ғой. Он отказал. Так. Не успел восстановиться. И сейчас аккуратно. Но так все равно нельзя делать. Как говорил Марис Пираев, аккуратничать нельзя. Хотя он аккуратничал. Это поп-бокс, здесь нельзя аккуратничать. Здесь нужно до конца, в каждом бою. Все-таки нужно разделять, что поп-бокс и профессиональный бокс это немножко другой. Здесь люди хотят шоу, в первую очередь. Ну а у нас тем временем второй раунд. Я екінші раунд бізде. Екінші раунд. Темеш бәрібір қазір асықпай әдемі жұмыс істеп жатыр. Бүйірден өткізгенмен өзі сол қолының құлқ соққысымен жауап берді бәрібір бұл жерде. Қазір джебпен атылудың ой жақсы. Проверили друг друга хорошими плотными ударами. Апперкот өткен жоқ. Кстати, присмотритесь к лицу Жасқаната. У него такие классные бакенбарды, как будто он поэт из 19 века. Посмотрите на его бакенбарды. Пушкин. Ой, как бы, хорошо. Жасқанат Орысбек тағы да соққы өткізіп алды. Хорошая левая у Тимура. Иә. Сөз жоқ. Конечно, всегда классно посмотреть, как реагируют тренеры в этот момент. У них столько эмоций. Тағы да жақсы күтіп алды. Шашыраңқы шабуылға шыққан кезде. Апперкот. Қарсыластың қорғанысына тиіп отыр. Бүйірден жақсы. Жасқанат Орысбек тарапында жасалған. Дай позаписывать. Көрдіңіздер ғой, таймингі өте жақсы. Жасқанат Орысбек өткізді. Соққысын. Единственный человек, кто со спокойным лицом сейчас здесь, это судья. Здесь просто творится вакханалия. Төрешілерген ешқандай. Это как раз то, о чем я говорил. Поп-бокс, второй раунд, ребята, то, что нам нужно. Покажите шоу, парни, покажите шоу. На самом деле, в таких вещах, как поп-бокс и поп-ММА, не важно, сколько там победил ты или проиграл, важно то, что ты в конце сказал в микрофон. Это очень важно. Даже если ты проиграл, ты должен так сказать в конце, чтобы запомниться людям. А если даже ты победил, но не можешь хорошо говорить, не можешь что-то такое делать, то в этом тоже в поп-боксе трудно будет. Тебе придется 10 боев подраться, чтобы тебя признали, понимаете? А если ты хорошо дерешься и еще хорошо говоришь, то тебе быстрая дорога. Екінші раундтың соңы.
ютубтан іздеп қарай аласыздар. Сахарланы промоушн деген іздеңіздер міндетті түрде табасыздар. Ал бүгінгі кештің бас серіктестеріне біз өз алғысымызды білдіреміз. Естеріңізге сала кетейік, 3 минуттан 5 раундтық жекпе-жек. Бірден агрессивті бастады. Күтіп алды, қол қолымен айналдырып. Және қазір төреші Жасқанат Орысбекке ескерту жасап отыр. Белден төмен соққы жасауға болмайды деп. Конечно, всегда, когда дерутся парни такого веса, сил хватает надолго. Почему-то они долго могут работать. Даже сейчас 3-й раунд парни как будто бы уже должны подустать, но работают в хорошем темпе. Ну что ж, а у нас здесь на комментаторской позиции Олжас Рымбаев, команда КВН «Спарта», звезда ТНТ. Здравствуйте, Олжас. Ассаламу алейкум барлықтарыңызға. Бүгін керемет кеш. Классный бокс. Сегодня выступает Тимур. Ты знаешь Тиму? Да, конечно, я занимаюсь в зале также Казах Парламу. Ты под его? Да, это можно сказать, что Тимур это мой тренер. Да, ну, конечно, ты болеешь за Тимура. За Жасханата, да? Нет, конечно, за Тимура, брат. Тимур тут, что, хорошо левой работает? Очень сильно работает. Прорабатывает. Но соперник тоже молодец. Хороший боксер, да. Хороший. Вообще, я говорю, что вот эта категория, они всегда так долго рубятся, у них всегда хватает надолго здоровья. Вот такие значимые удары пропускают. Да, это колоссальная работа. Я знаю, что Тима больше месяца готовился к этому бою. То есть, он готовился месяц, да? Да. Ну вот мы видим сейчас его работу, да, конечно. Так, что-то случилось? Что-то случилось. Развязался. Ну, шнурок развязался, главное, чтобы не завязалась драка, как говорится. Дают время немножечко боксерам отдохнуть, это маленькая техническая неполадка, и мы продолжаем. За Жасханата тоже не хочется немножко болеть, знаешь почему? Почему? У него Джакс написано на шортах. Так, а у нас тут на комментаторскую позицию. Здрасте, я иду туда, на ринг. Давай, Адлхан, давай. Третьим, я хочу быть их третьим. Третий раунд подошел к концу. Ну что, вы хотели? Хотели полный бой? Кажется, полный бой нас ожидает. Конечно, не будем загадывать, но... Так, у нас на связи Валихан Крушитель.
Я 3 раунд аяқталды. 4-ші раунд. 2 раунд қалды. Даже капа выпала. У Тимы немножечко задышал немножко. Но я думаю, соберется на 4-й раунд. Бұл дайындық әлі финалдық жекпе-жектер айтты. 8 раундтан өтеді. Ну, начиная с 3-го раунда, Жасханат всегда занимает центр ринга и навязывает свою игру. Тима работает на контратаках. Қарсыласты біліп алды, қарсылас қалай жұмыс істейтінін. Апперкот қарсыластың қолғабына тиді бұл жерде. Конечно, парням сейчас надо выкладываться на полную, а на кону путевка в полуфинал. Для них сейчас кажется, что это всего лишь 4-й раунд, но на самом деле это не просто 4-й раунд. Это путевка в полуфинал. Только что пропустил Тимур апперкот. Бірақ қазір соңғы раундтарда Темеш соққы жасаған кезде басын төмен салып алып жатыр. Да, точнее выглядит Жасханат. Точнее. По крайней мере, в этом раунде точно. Хорошо работает по корпусу. И на выходе Тима молодец левой. Тиме надо чаще атаковать. Он в последнее время меньше атакует. Он очень мало атакует в 4-м раунде. Ой, хорошо. Ерген қазіргі Жасқанат Орысбектің тексеріп жатқанын көріп отырсыздар. Лақ секеден өтті. Бұлай енді шашылып алға қарай ұмтылудың қажеті шамалы. Оң қолмен ашып алды да, сол қолмен жеді, дәл өтті. Тимур Темеш Жолдасбектің бүйірден, бірақ бүйірден анау айтатындай жойқын соққан емес. Апперкот барлығын көріп тұр, бірақ Темеш соққының қайдан келіп жатқан туғызған жоқ. Жанға қарай шығып кетті. Күштер таусылды, екі боксшының да бір-екі ары қарай бүйірмен жалғастырды. Я, конечно, не эксперт, но мне кажется, Тима должен понимать, что сейчас бой от него ускользает. Если он сейчас не поднажмет в 5-м и в концовке 4-го, на мой взгляд, выиграл Жасханат. Ну, посмотрим, конечно. Думаете, нет? Почему? Өйткені бақылауда ұстап отыр, все контролирует Тимур. Ну, так, тем не менее, тем интереснее будет проверить наши теории. Много не допускает соперника. Как по мне, Жасханат 4-й, 3-й раунд точно забирает. И по тоннажу ударов, и потому что он навязывает борьбу. Қазір көреміз төрешілердің шешімін. Ну, тоже, Жасханат уже не так сильно вкладывается в удары, конечно. Скорее бросает руку. 4-ші раундтың соңы. Ну что, финал, практически финал этого боя. 5-й раунд. Бойцы в центре. Последний финальный раунд. Чемпионный раунд, который многое решит наш с вами спор, решит спор между двумя боксерами и, конечно же, определится полуфиналист Казах Арлан Промоушен. Турнир набирает обороты, 1/4. Апперкот екі. Апперкот екеуі де қолғабына тиді. Тима совсем редко работает правой рукой, все атаки левой. Посмотрите даже. Джебом совсем не работает. Оп, пошел, хорошо. Как только услышал меня сразу. Хорошо. Ну, левая, конечно, у него короночка.
Хороший, хороший, в клинче, в клинче. Соңына Хорошо дейін. пропускает сейчас, Жасханат. Эпизод соңына дейін жұмыс істеді. Тимур, как дикий лев, напал. Почувствовал кровь. Хорошо, Тима достает 5-й раунд. Тима, 5-й раунд. Let's go. Ой, ой-ой-ой. Хорошо, хорошо. Тут парням надо отдать должное. Красавчики, красавчики. Вот сейчас Тима мне нравится. Вот сейчас Тима хорош. 5-й раунд, оказывается. 5-й раунд. Тима. Тима хорош, Тима! Проваливает, молодец. Хорошо проваливает в 5-м раунде Тима. У него больше сил осталось. Только что ужасно сказал, что Тимур целый месяц готовился к этому бою. И видно, что у него сил осталось больше на 5-й раунд. Достает Тима. Сол қолмен, иә. Жасханата силы как будто покинули, совсем не выкидывает удары, в основном все в блок. Не думает же он, что он выиграл первые 4 раунда и хочет отстояться. Нужно накидывать удары. Конечно, зал болеет за Тимура, конечно, это понятно. Тима как в матрице в 5-м раунде, реально, ни один удар по нему не попадает. Столкновение? Нет, предупреждает о столкновении головами судья. Хорошо, Тима работает 5-й раунд. А если бы был 6-й? А если бы был 6-й? Алтынышты болса, Тима анық жеңіске жетеді. Да. На усталости уже, на усталости. Нокдаун емес, бұл жерде аяқ тайып кетті. Чуть-чуть дали. Последние 10 секунд, парни, работаем! Последние 10 секунд! Кто будет в полуфинале? Что он творит? Что он сделал? Простите меня, пожалуйста, за этот крик. Друзья, надеюсь, все камеры покажут на месте. И самое главное, надеемся на повтор. Бірінші төреші 47-49, екінші төреші 46-49, үшінші төреші 46-49. Осы кездесуде жеңіске жеткен көкбұрыштағы Тимур Темеш! Жалағанда жүрегім күн тұтылып, қуанғанда күлкімен түн түрілген. Руым көп солардың аттарындай, мінезім бар таулардың қатпарындай, жырым бар бабалар хаттарындай, әжімім бар бейнеттің таптарындай. Ал жігіттер, керемет жекпе-жек болды. Рахмет осындай жекпе-жек ұйымдастырғанына. Нағыз бокс, не қазақ боксын көрсетіп жатсыңдар. Бауырым, саған тілейтінім алда енді жекпе-жектерінде тек қана жеңіс, мықты болып ораларсың. Алла жазса барлық жеңісті күндерін алда деп, өзің керемет рахмет. Бір-екі ауыз сөзім болса анау. Барлықтарыңызға ассалаумағалейкум. Біріншіден сізге рахмет айтқым келеді. Осындай жастарға
мүмкіндік беріп жатқанына, өзімді осындай профессиональный бокста тексеруіме мүмкіндік берген сіздерге рахмет. Бой жақсы болды. Тимур бауырын бұрыннан танаймын. Қазақстан құрама командасында бірге өнер көрсеттік. Мен өзім дайындығым дұрыс болмады, просто шахтада жұмыс жасаймын өзім. И совмещаю и тренировки, и работу. Өзімді негізі кулачный бойда өнер көрсетсем, өзім 2 минуттан аяқта сол өзімді тексеруге осында келдім. Енді Алла қаласа болады екен бокстасуға. Дұрыстап дайындалып, дальше өнер көрсетеміз. Сол, рахмет баршаңызға. Ал жігіт, міне нағыз еркек, қараңыздар жігіттер, қара жұмыс істеп, еще тренировка жасап, осыдан тайма алды, жеңісті күндерін әлі алды, айтып жатырмыз ғой. Енді бұл жобамыз осымен аяқталмас, саған алда ұсыныстар келер саған, сол күт ұсынысты жақсы. Ал Тимур, молодец, давай, құтты болсын. Бір-екі ауыз сөзім бар шығар айтатын. Ассалаумағалейкум. Барша қолдап келген көрермендер. Жалпы қалай 4 жылдық паузадан кейін өнерім ұнады ма сіздерге? Орыстарда керемет сөз бар, мастерство не пропьешь дейді. Осыдан 15 жыл, не понтуюсь, про серьезно, 15 жыл теккен теріміз, вот Азамат ағайым келіп отыр, мен алғаш тренерім және өмірдегі ағам Азамат Егебаев. Мынау мен бірінші айтқым келгені, негізі мен өзім спортшы болып выступать етіп жүрген кезде негізі мындай мотивация болмайтын. Қазір бапкер болғалы, тренер болғалы, осындай артына еріп келе жатқан кішкентай батырлар барлығы ағай біз сізге сенеміз дегеннен кейін одан да бір екі есе бір жігерлендім. Мен сөзімді аяқтап жүрейін. Жаңа Жасқанат бауырым айтып отыр ғой, жұмысты совмещать етіп, тренировканы совмещать етіп деп. Біздерде мында кішкентай балалар, үлкендер, қыздар барлығымен күніне 10-11 тренировка өткіземін. Мінекей Олжекелер көріп жүр ғой өзі. Таңғы 8-ден 9-дан келеміз. Адамдарды дайындаймыз, еще одновременно өзімді дайындаламыз. Негізі оның бәрі просто причина деп ойлаймын. Отқысы келген адам ешқандай себепке қарамайды, до конца істейді. Ал енді финалдағы жекпе-жекке Әлішер бауырыма айтатын, жақсылап дайындал, Құдай қаласа, көрермен тұрып, орнынан тұрып, дубол шапалақ ұратын жекпе-жек көрсетейік. Әлішер, ассалаумағалейкум. Ал рахмет. Осымен керемет кешіміздің жартылай финалымызды тамамдайық. Мұнда мен оқушыларымды дайындаған бір фишкісі бар еді. Қанеке, арландар қайда? Әлі, ассалаумағалейкум, рахмет баршаңызға. В первую очередь хочу поздравить вас с победой. Как обычно вы настраиваетесь на бой? Вот когда остается буквально считанные минуты, что вам нужно? Тишина, либо какая-то, может, музыка, либо, может, разговор с близким человеком? Рахмет көп біріншіден. Жекпе-жек алдында мен ең бірінші көбінесе көңілімді аулаймын. Жан-жақта адамдармен сөйлесем, адамдардың аурасынан кішкене жігерленіп, осыны бой жайлы көп ойламаймын. Вот когда только в ринг захожу, вот когда начинаю настраиваться. А до боя я не настраиваюсь на бой. Вы давно занимаетесь боксом. Почему боксерские перчатки называют перчатками, если это варежки? Не знаю, нет у меня ответа на этот вопрос. Нет ответа на вопрос. Хорошо, у кого спросить, если не у боксера? У моего тренера. А кто ваш тренер? Егебаев Азамат Маратович, заслуженный тренер Казахстана. Давайте более личного характера. Есть ли у вас девушка? Нет. Нету девушки. А какой типаж вам нравится? Брюнетки, блондинки? Брюнетки вообще. Ага. А типаж Ким Кардашьян или Ариана Гранде? Моника Белуччи. Что, высокие или низкие? Низкие. Потому что я сам низкий. Ваша жизненная кредо, девиз? Девиз: чемпионом может ты не стать, но человеком быть обязан. Супер. Как вам бой сегодняшний? Бои, точнее, 2 боя. Были очень интересные бои, особенно второй. Был конкурентный бой. До конца держалась интрига, до 4-5 раунда. Да, конечно, Тимур выглядел чуть-чуть шустрее, но в целом боец, который ему противостоял, вот тоже очень понравился. Первый бой Адоса и парня из Атырау, если я не ошибаюсь, немножечко не конкурентный получился, к сожалению. Ждем теперь Мухаммада и Адоса, очень жду этот бой в финале. За кого будете болеть? Да вот не знаю, мне оба очень сильно нравятся. Оба бойцы, они оба, как сказать, умеют играть хорошо, прыгать.
Заводить. Заводить публику, да. Не знаю, куда пришли. Поэтому я очень желаю им обоим удачи, пацаны, давайте деколга. Что, бокс или борьба? Как вы думаете? Что сложнее для новичка? Что не сложнее, что для вас Для меня бокс. приоритетнее? Бокс. Бокс, да? Да. А на улице, как вы думаете, что бокс или борьба поможет? В зависимости, в какой ситуации, мне кажется. Борец поймает, все. Новый боксера тоже поймать надо успеть. Поэтому, не знаю. Не отключиться. На улице может боксер получить профессионал от обычного человека, что на улице там все непонятно, как может. Но на улице не дерется. Любого сильного сильнее найдется и куда сортаться кто-нибудь вытащит ножик какой-нибудь, что-то еще, на самом деле. Серьезные вещи на улице не надо драться. Не пропагандируемые уличные драки. Конечно. Приходите в зал, берите в зале. Занимайтесь в Орлане. Да. Все. Қазақ Арланы промоушн ұйымдастырып отырған гранд турнирді YouTube желісінен іздейсіздер. Келесі кездескенше сау болыңыздар. Ассалаумағалейкум ағайын.